Бүгін 25 қазақстандық азамат Ауғанстаннан елге жеткізілді. Әскери ұшақпен келгендердің арасында ешлік қызметкерлері де бар. Бұл туралы Қорғаныс министрлігінің баспасөз қызметі хабарлады. Елге жеткізілген 25 отандасымыздың 10 бала. Сондай-ақ қырғыз елінің өтініші бойынша көрші мемлекеттің 14 азаматы ұшып келген. Гуманитарлық операция барысында Ресей мен Литваның 2 азаматы Алматыға жеткізілді. Олар елшілікке өтініш білдірген. Граждане Кыргызской Республики прибыли военным. Кыргыз азаматтары Казахстан Республикасы Қорғаныс министрлігінің әскери ұшағымен аман-есен жетті. Қауіпсіз эвакуациялау үшін бауырлас қазақ еліне және ведомствоға ризашылығымызды білдіреміз. Эвакуациялау шарасынан соң Қазақстан премьер-министрінің орынбасары сыртқы істер министрі Мұхтар Тілеуберді Қырғыз елінің сыртқы істер министрі Руслан Казакбаевпен телефон арқылы сөйлесті. Ол Ауғанстаннан қырғыз азаматтарын, соның ішінде дипломаттарды қайтаруға көмек көрсеткені үшін қазақ басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевқа және ел үкіметіне алғыс білдірді. Министрлер Ауғанстандағы ахуалды бақылау бойынша өзара іс-қимыл жасау мен мәселелерді шешудегі бірлескен шаралар туралы уағдаласты.